Ақын Шөмішбай Сариев 15 сәуір 1946 жылы Қызылорда облысы Арал ауданы Шөміш станциясында дүниеге келген. Оның есімі өлең сүйер, ән сүйер қауымға кеңінен таныс. Ақынның лирикалық жырлары мен ән өлеңдері көптеген қазақ композиторының шығармашылығына арқау болды. Шөмішбай Сариев поэзиямызға 70 жылдары келген бір топ талантты ақындардың ортасында өз өлең өрнегі, өз алдына дауысы ә дегенде белгілі болған ақындардың бірі. Шөмішбай қос қанатты ақын. Біріншісі лирикалық жырлар болса, екіншісі ән өлеңдері. Поэзияның екі саласы ақынның қос қанатына айналған деп Ғафу Қайырбеков жоғары баға берген. Ақынның көркем туындылары халық сүйіспеншілігіне бөленіп, көптеген мемлекеттік және қоғамдық әдеби марапаттарға ие болған. Ол Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Парасат орденінің иегері, Франц Кафка атындағы халықаралық алтын медальмен марапатталған және платина тарлан сыйлығын, жыл адамы, алтын адам, халықтың сүйіктісі ұлттық сыйлығын алған ақын. Шөмішбай Сариев 300-ден астам халыққа кең тараған ән сөздерінің авторы. Айналдым сенен атамекен ай, сәлем саған туған ел, толғау, аралдан ұшқан аққулар, домбыра, жусан исі, қазағымның күйлер ай, боз жорға, дос керек, аяулым, арайлы астана, сағынышым астана, сүйінші, асыл ана, ғашықтар жыры, тағы да басқа ән өлеңдері көпшілік қауым сүйіп айтатын туындыларға айналды. Кезінде ғалым ұстаз қазақтың бір туар тұлғасы Зейнолла Қабдолов ағамыз әннің ғұмырлы болуы, ол тек сөз мәтініне ғана байланысты. Әннің сөзі жақсы болса ғана әнді халық сүйіп айтады, ғұмырлы болады. Мен сондай әндердің мәтінін Шөмішбайдың жазған ән өлеңдерінен көріп сезінемін. Әнге мәтін жазудың шебері деп бағалаған еді. Дәл сондай пікірді Қазақстанның еңбек ері әнші Роза Рымбаева да Шөмішбайдың өлеңіне жазылған әндер осыдан 30-40 жыл бұрын жазылса да, әлі күнге дейін жаңа жазылған ән секілді сахнадан түскен жоқ. Өзінің өзектілігін, өміршеңдігін сақтап келеді деп айтқан. Ақынның алғашқы жыр жинағы 1974 жылы Бал дәурен деген атпен жарық көрген. Содан бергі аралықта қазақ, орыс тілдерінде 20-ға тарта жинағы шыққан. 1994 жылы жазушы баспасынан таңдамалы өлеңдері томдығы, 1992 жылы Сүйінші деген атпен ән өлеңдері жеке жинақ болып басылып шыққан. Қазақ еліне танымал әсем әндердің сөзін жазған қаламгер ақын Шөмішбай Сариев 75 жасқа қараған шағында биыл 15 ақпан күні жарық дүниемен қош айтысты. Шөмішбай Сариев өлеңдері мен ақынның жарқын бейнесі халқымыздың жүрегінде мәңгі сақталады. Ескалып тербелемін
бағып жылдар. Баладай алаңсыз, баянды баянсыз, тағдырға бағыну